Bu yıl Balkaş Ауданында 6000 гектардан аса аумаққа қара сексеуіл тұқымы себілмек. Бүгін өңірдегі Күрті және Бақанас орман шаруашылығы мамандары мен ерікті жастар тұқым жинау апталығын бастады. Таза Қазақстан экологиялық акциясы аясында қолға алынған игі шараға тілшіміз де барып қайтты. Қазан айының соңы қара сексеуіл тұқымы пісіп сабақтан үзілер шағы. Мамандардың айтуынша дәл осы кез айтулы өсімдіктің ұрығын жинап арнай аумаққа апарып себуге таптырмас мезгіл. Жоспар бойынша биыл 31 тоннаға жуық тұқым жиналып, Қарой ауылы аймағынан 6130 гектар аумаққа себу жоспарланған. Бүгін Таза Қазақстан экологиялық акциясы аясында жергілікті орман шаруашылық қызметкерлері мен 100 шақты ерікті бірлесіп осы науқанға бел шеше кірісті. Ол тұқым терілгеннен кейін біз оны тазалаймыз. Ішіндегі қоқыстан бәрінен тазартып, арылтып, содан кейін барып лабораторияға өткізіліп, сапасы анықталғаннан кейін егіледі. Алматы облыстық өзіміздің тұқымды апарып сертификатын аламыз, класын белгілейміз. Қара сексеуілдің қызметі мынау құмды далаларды көшірмей ұстау, жерді жердің құнарлылығын арттырып, осы құмды ұстап тұру мақсатында егіліп жатыр. Балқаш өңірі облысымыздағы қара сексеуілдің отаны. Бірнеше жыл бұрын қызыл кітапқа енген мен саны кеміген өсімдікті қорғап қалу үшін экологтар дабыл қаққан. Сөйтіп 2015 жылдан бастап мораторий жарияланып, заңсыз кесіліп, отын ретінде пайдалануға тыйым салынды. Нәтижесінде бір жылда 1000 гектардан аса алқапта қара сексеуіл ағашы табиғи жолмен қаулап өсіп келеді дейді өңір жауаптылары. Осы мораторий жарияланғалы бері ауыл тұрғындары осы сексеуіл отын ретінде пайдалану тоқтатылған. Осы бүгінгі кезде осы сексеуіл орман қоры молайу үстінде және де осыны өздеріңіз көрсеңіздер, жол бойы айналамыздың бәрі осы сексеуіл ағаштар жақсы өсім алды. Енді газ құбырлары тартылған елді мекендерде осы сексеуіл отын жаңағындай зиян келтіру, залал келтіру ондай жұмыстар жалпы аудан бойынша тоқтатылған. Енді арнайы кейбір тамызға отын ағаштарын алуға онда орман шаруашылығы рұқсат беріп жатады. Одан басқа мына сексеуіл отынына рұқсат жоқ. Бүгінгі Таза Қазақстан экологиялық акциясы аясында Балқаш өңірі бойынша жиналған тұқым көлемі 24 тоннадан асты. Бұл шарада ерікті жастардың еңбегі ерен екенін айта кеткен жөн. Олар суын ішіп, ауасын жұтып, топырағын басып жүрген осынау тіршілік ортасын аялап күтуді, міне осындай акциялар арқылы үйренеді дейді игі шараға мұрындық болғандар. Облысымыздың барлық орман шаруашылығы мекемелері атсалысып, осы күнге дейін шірен шыршасы, жидей сияқты тұқымдардың 350 килограмын жинады. Бұл экологиялық акцияның бастамасы өте дұрыс деп ойлаймыз, өйткені бұл өскелең ұрпаққа ертең табиғат аялауға мүмкіндік беретініне біз айқын сенеміз. Бүгін біз Таза Қазақстан акциясына үлес қосып, тұқымның қалай пайда болуын, қалай жинауын көріп жатырық және біздің тобымызбен оны іске салып, оны ұстап көріп жатырмыз. Және ол бізге көптеген үлес қосады, мысалы біз оның қалай пайда болуын, қайдан алынатынын біле аламыз. Айта кетсек, Бақанас орман шаруашылығы мамандары осыған дейін Қарой ауылында 440 гектар аумаққа қара сексеуіл тұқымын сеуіп үлгірген. Құрманжан Қасымжанұлы, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу арнасы.